بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم قرمت قدر لكرر من دير علامالarımız айтады күн раббаниян ولا تكن رمضانيян дейді құдайшыл бол дейді оразашыл болма дейді міне құрметті жамағат рамазан өтеді бірақ Аллаху субхану ва тааала әр дайым бізді күзетіп тұрушы. Әлбетте бұл дүниеде бәрі өткінші. Ай да өтеді, жұма күні де өтеді, Лейлатул Қадр кешесі де өтеді. Жаратылыстардың абзалы болған пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям да бұл дүниеден өтті. Пайғамбар алейхиссалам бұл дүниеден өткенде Аллах тааланың рахматына және қауышқанда Абу Бакр Сыддық ол Мәдинада жоқ еді. Бұл хабар жетті. Сонда Омар Фарух айтты, пайғамбар алейхиссаламды қайтыс болды деп адамдар сөз тарқатып атыр. Пайғамбар ол қайтыс болған жоқ. Өлімнің өлуі мүмкін, бірақ пайғамбар ол өлмейді деді. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам Муса алейхиссалам Рәббісімен сөйлескен сияқты пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам да Аллах тааламен сөйлесуге кетті деді. Пайғамбар өлген жоқ. Кім пайғамбарды қайтыс болды десе, оның қолын аяғын кесемін деді. Сонда Абу Бакр келіп, пайғамбар алейхиссаламның бөлмесіне кірді. Пайғамбар алейхиссалам бөлмесінде жатыр еді. Пайғамбар алейхиссаламның бетін ашып, маңлайынан иіскеп айтты. Я Расулулла, сіз тірі кезіңізде қандай тойып, көркем жақсы болсаңыз, бұл дүниеден өткеннен кейін де көркем жақсы болдыңыз деді. Сөйтіп сыртқа шықты. Омар жаңағы сөзді айтып жатыр. Сонда ей Омар, тоқта деді. Аллаху субхану ва тааланың аятын оқыды. Оның мағынасы Мұхаммадта өткен бір пайғамбарлар сияқты бір пайғамбар. Егер ол өлсе, өлтірілсе, сендер діннен қайтасыңдар ма деген аятты оқыды. Сөйтіп Абу Бакр Сыддық айтты. Білесіздер Абу Бакрдың кім екенін? Бұл пайғамбар алейхиссаламның сахабасы. Сахабалардың ең абзалы, пайғамбарлардан кейінгі ең ұлы адам бұл Абу Бакр Сыддық. Екінші Омар Фарух, үшінші Усман Зуннурайн, төртінші Алил Муртаза. Бұл кісілерді тек қана иманды адамдар жақсы көреді. Бұл кісілерді тек қана мұнафық адам ғана жек көреді. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам айтады, егер үмметтің иманының бәрін тараздың бір шетіне қойып, Абу Бакрдың иманын тараздың екінші шетіне қойса, әлбетте Абу Бакрдың иманы басым келер еді дейді. Сахабалар айтады, Абу Бакрдың бізден намазы да, оразасы да көп емес еді. Бірақ оның жүрегінде салмақтық бар еді дейді. Сонда Абу Бакр айтты, кім Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхиссалам үшін құлшылық қылып жүрсе, Мұхаммад алейхиссалам бұл дүниеден өтті деді. Ал кім Алла үшін құлшылық қылса, Аллах тала ол мәңгі тірі деді. Рәбіміз ол мәңгі тірі. Құран-ы Кәрімде Аллах тала айтады, «Хуәл әуәл вәл ахиру». О захир вал батину. Алла ең алғашқы басталусыз, Алла ең ақырғы аяқталусыз, Алла ең жоғары, Алладан жоғары еш нәрсе жоқ. Аллах тала ең жақын, Алладан жақын өзге ешкім жоқ. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам айтады: "Аллахума антал аввалу, лейса қабрика шай. Аллахума антал аввалу, лейса қабрика шай. Ва анта ахиру, лейса бағдака шай. وانت ظاهر ليس فوقك شيء وانت باطن ليس دونك شيء ربم сенен алғашқысың сенен алдың еш нәрсе жоқ сен ең ақырғысың сенен кейін еш нәрсе жоқ
Сен ең жоғарысың, сенен жоғары еш нәрсе жоқ. Сен ең жақынсың, сенен жақын өзге еш нәрсе жоқ дейді. Аллаһу субхану ва тааля мәңгі тірі, одан жоқтық озбаған, оған жоқтық жолықпайды. Ал қалған нәрсенің барлығынан жоқтық озған, оған жоқтық жолығады. Міне Аллаһу субхану ва тааля ең алғашқы, одан жоқтық озбаған, оған жоқтық жолықпайды. Қалған нәрсенің барлығынан жоқтық озған. Бірақ Аллаһу субхану ва тааля аршыны, күрсиді, 8 жәннатты, 7 тозақты, адамдардың, періштелердің, жындардың жанын мәңгілікке жаратты. Бұлар мәңгілік. Бұның басталуы болғанменен аяқталуы болмайды. Ал қалған нәрселердің барлығының аяқталуы бар, мұны құрметті жамаат. Бұл аспан мен жер, күн мен ай, жұлдыздар, өтіп жатқан күніміз, айымыз, барлығының аяқталуы бар. Міне Рамазан айы қасиетті ай болған, сүйкімді ай болған, күндізі ораза болған, түні қиям болған, Құран болған, дұға болған айда өтті. Бірақ бұл айларды жаратқан Рәбіміз мәңгі тірі. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям Рамазаннан кейін басқа күндерде не істеді? Әлбетте, Аллах тағала рахматыменен не нәрсені парыз қылса, одан кейін нәпіл нәрселерді де бізге Аллах тағала нәсіп етті. Ибрахим алейхиссаламға Исмаил мен Исхақты берсе, оған нәпіл қылып Яқупты берді. Міне Аллах тағала адам баласына оған сүйікті ұл берсе, сүйікті қыз берсе, соған қоса мейірімді болған, жомарт болған Аллах тағала ол ұлыңнан саған, қызыңнан саған не берені, шөберені береді. Сол сияқты Аллах тағала не нәрсені парыз қылса, оның соңында нелері бар, нәпілдері бар. Хадис-і Құдсиде Аллаһу субхану ва тааля айтады: «Пендем маған парыз қылған нәрсемнен артық нәрсеменен жақындай алмайды. Парыздарды орындау менен олар нәпілдерді орындайды» дейді. Яғни 5 уақыт намазды, парыз намаздарды оқығаннан кейін сүннәттарды оқиды, тасбихтарды айтады, Рамазан оразасын тұтқаннан кейін нәпіл оразаларды тұтады, сөйтіп ол маған жақын болады. Мен оның көзі болам көре тұрған, мен оның құлағы болам есте тұрған, мен оның тілі болам сөйлей тұрған дейді. Аллаһу субхану ва тааля ешкімнің көзіне, құлағына айналып кетпейді. Аллаһу субхану ва тааля ешбір махлуққа ұқсамайды, ешбір махлуқ Аллах тағалаға ұқсамайды. Құран-ı Кәрімде Раббымыз айтады: «Фатирус самауати вал арду жа'аля лакум мин анфусикум азваджа ва минал анами азваджа язраукум фи лейса камислихи шей ва хуас самиун басир». Аспандар мен жерді жоқтан бар қылушы сендерді және жануарды жұп құм жаратты, сөйтіп сендерді өсіреді, өрбітеді. Аллах сияқты еш нәрсе жоқ, ол естуші, көруші дейді. Аллах тағала пенденің көзіне, қолына, құлағына қуат береді. Көзімен тек қана Аллах тағаланың разы бола тұрған нәрсесіне қарайды. Құлағымен тек қана Аллаһы разы бола тұрған сөздерді естиді. Міне құрметті жамағат, кім Рамазан айын бір ай ораза тұтқаннан кейін, айт намаздарынан кейін, айт күнінен кейін және де 6 күн Шәуалда ораза тұтса, ол бір жыл ораза тұтқанның сауабын Рәбіміз береді екен. Міне Рамазан 6 түрлі болады. Бірінші парыз оразасы. Парыз оразасы, міне Рамазанда тұтқан оразамыз бұл парыз. Екінші уәжіп оразасы. Уәжіп деген Рамазанда біз қателесіп аузымыз ашылып кетсе, немесе Рамазанда біз сапарда болсақ, аузымыз ашық болған болса, оны өткеруді не дейді? Уәжіп оразасы бұлар. Және де кафарат оразасы, Алла сұрасын, кім Рамазанда шыдай алмастан су ішіп қойған болса, оған міне 2 ай кафарат оразасы. Адам баласы білместіктен бір адамды өлтіріп қойса, оған 2 ай ораза тұту, бұл не болады?
уәжіп оразасы, міні назыр оразалары, міні назыр болған ораза, міні осынша, осындай жағдайға жетсем, Алла үшін ораза тұтам десе, үш күн бұл да не болады? Назыр оразасы болады. Үшінші ораза бұл не? Сүннәт оразасы. Ашура күні, пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам Ашура күнін, міні 9-10-ші, немесе 10-11-ші күні ораза тұту не болады? Бұл Ашура оразасы болады. Ашура оразасы сүннәт. Ал 4-ші бұл мұстахаб оразалары. Мұстахаб оразалары әр аптаның дүйсенбі, пейшенбі күні ораза тұту бұл не болады? Мұстахаб оразасы. Адам баласының істеген амалы Аллах Тағаланың алдына ұсынылады дейді. Пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам, менің амалым ұсынылғанда, менің ораза болуымды қалаймын, яғни Аллах Тағаланың рахматы жауып тұруын қалаймын деген сөз ғой. Және де бұл нәпіл оразалары ай толған кезде 13-ші, 14-ші, 15-ші күндері ораза тұту бұл нәпіл оразалары. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам айтады, кім Рамазан айын тұтып, жылда Рамазан айын тұтып, әр айдың хижридің 3 күн ораза тұтса, Аллаху субхану ва тағала қиямет күні ол пендесін шөлдетпейді екен. Міне құрмет жамаат, осы ай толған кезде адамның қаны толады, ай толған кезге жерге жақындағанда мұны су көтеріледі, адамның давлениесі көтеріледі, көптеген қылмыстар да сол күндері болады. 13-ші, 14-ші, 15-ші күндері оразада тұтсақ, бұл хижри айының 13-ші, 14-ші, 15-ші күндері оразада тұтсақ, бұл мұны сүннәтқа сай болады екен. Мұны құрметті жамаат, 5-ші ораза бұл мәкрух оразасы, шәк күні. Яғни ертен Рамазан ба, Рамазан емес ба деп, ораза тұту бұл не болады? Мәкрух болады. Немесе тек қара сенбі күнін бір күн ораза тұту не болады? Бұл мәкрух оразасы болады. Сенбі, жексенбі, дүйсенбі деп ораза тұтса, бұл мәкрух болмайды. 6-шы міне, құрметті көрермендер, 6-шы бұл не болады? Харам ораза тұту. Бұл айт күні адамдардың барлығы ауыз ашқанда ораза тұту харам болады. Және де құрбан айт күні ораза тұту, айяму ташриқ, Аллах Тағалаға міне тәкбір айтатын, құрбандық шалатын күндері ораза тұту не болады? Ол кезде харам болады. Қалған ораза күндерінде ораза тұтуға Аллаху субхану ва тағала бізге міне нәсіп етті, нәпілді. Міне адам өмірінде бір мәрте қажылыққа барса, оның бойынан түседі. Кейін қажылыққа бара берсе оғанда нәпіл болады. Қай күндері де умраға барса болады. Тек қана жаңағы хаж күндерінде умра жасау мәкрух болады. Кез уақыт, кез келген уақытта намаз оқуға болады. Тек қана күн мына шығып атқанда, күн мына батып жатқанда, күн мына шығып жатқан кездерде о намаз оқу мәкрух болады. Басқа кездерде намаз оқу бұл нәпіл болады. Міне құрметті көрермендер, Рамазан өтуменен біз құлшылықтарды тоқтатып қоймауымыз керек. Аллаға біз жақсылап тұрып құлшылық қылып, келесі Рамазандарға жетуімізді Аллах Тағаладан біз инша Алла біз Алладан сұрауымыз керек. Міне құрметті жамағат, Рамазан айында сіздер Таравихта 29 ракат намаз оқыдыңыздар. 20 ракат таравих, 9 ракат міне құптанның 4 ракат парызы, 2 ракат сүннәті, 3 ракат витрі. Міне 29, 30 ракат намаз оқыған адамға келесі Рамазанға дейін міне 10 ракат намаз оқу оған жеңіл болады. Рамазан айында міне халал болған тамақтан, сусыннан біз тыйылдық. Халал нәрселерден тыйылған адамға харам нәрселерден тыйылу оған жеңіл болу керек. Рамазан айында өзіңіздің халал жұбайыңызбен қосылмадыңыз. Өзіңіздің халал жұбайыңыздан, өзінің халал жұбайынан тыйылған адамға
харам нәрселерден тыйылу оған жеңіл болады. Әрдайым біз құдайшыл болайық. Рамазанды жаратқан Аллах Тала Шәуәлді де, басқа айларды да жаратты. Аллах Тала әрдайым бізді күзетіп тұр. Періштелер сауабымыз бен күнәмізді жазып тұр. Аллаһу субхану ва тала сіздерден біздерді келесі рамазандарға аман есен иман мен ислам менен төрт көзіміз түгел еліміз жұртымыз тыныш амандықта жете беруімізді нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.